Алматыда жас жігітті аяусыз ұрып, балағаттап, видеоға түсірген күдіктілер ұсталды. Бұл туралы полиция департаменті мәлімдеді. Құзырлы органдағылардың дерегінше қолға түскендер уақытша қамауға алынып, оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазір жан жақты тергеу жүріп жатыр. Күш көрсету озбырлыққа бару фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер қолға түсіп, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Жәбірленушіні видеоға түсірген азамат та сонда. Күдіктілердің мұндай әрекетке не себепті барған әзірге белгісіз, бірақ әлеуметтік желіде тараған мына бейне жазбаға қарасақ, жәбірленушіні жазалап жатқандай көрінді. Ал күдіктілердің ұсталғаны жайлы ақпарат осы видео кең таралғаннан кейін ғана мәлім болды.